Шымкентке ешқандай қала жетпейді. Қайда қайтпас? Көп сөйлеп кетеді и очень много воды. Ерте қуанып атсыздар. Ешқандай да оған нем жоқ, ренжіп тұрған жоқпын. Намысанатын уақыт келеді осы. Жобасы 13-ші аймақта. Арнайы осы жоба үшін іріктеліп, көненің ізімен жүруді мүсет ұтқан 6 қатысушы жеңіске апарар жолды іздейді. Өз жобасының бүгінгі жұмбағы оларды адастыра ма? Әлде жаңа тәжірибе сыйлап, жаңа орындарды көруге себеп бола ма? Бұл сұрақтың жауабын білу үшін экран алдынан алыстамаңыздар. Біз бастаймыз. Салют, достар, өз жобасы әрмен қарай жалғасуда. Ендеше, құрметті қатысушылар, көңілгілеріңіз қалай? Өте тамаша. Дайынбыз ба жаңа тапсырмаға? Дайынбыз. Сіз дайын болсақ, біз дайын. Керемет. Қиынырақ беріңіз шы. Қиынырақ тапсырма, қызығырақ болады да. Сапар тауымады қой, қиыныңыз. Жақсы, жақсы, келістік. Ендеше, жаңа тапсырманы мұқият тыңдаңыздар. Бабалар салған ізбен Түркістанға жетіңдер. Бабалар салған ізбен Түркістанға жетіңдер. Енді белгілі ғой ол енді. Тарихи мәлімет беріп жіберейін енді ойлануға. Түркістанға қазақ хандарының көпшілігі жерленген салған. Енді бірақ Түркістанға барған бұрын бірінші Арыстан бабқа барып шығады ғой. Арыстан баб осы Қожа Ахмет Яссауидің ұстазы болып табылады. Мен ойлаймын, келесі біздің орнымыз табатын Арыстан баб шығар. Қалай ойлайсыңдар? Бағанда бірдесе сол ой келді негізі ша, мен мағанда. Бірақ бұл жерден, мысалға, Арыстан бабқа бармастан бұрын көп адамдар сен айтқандай сайрамға барады ғой. Енді біз әлі қазір біз енді отырар ауданындамыз. Сондықтан бізге де, ұйымдастырушыларға да, жүргізушіге де ыңғайлысы Арыстан баб арқылы баруымыз керек сияқты. Иә, мен де сөйтіп маршрут бойынша. Иә, маршрут бойынша. Өйткені қазір біз сайрамға қайттан қайтсақ, одан кейін қайттан осы жаққа келіп барғанымыз, ол енді кішкене уақыт жағы бір жағын ойлау керек. Одан кейін тапсырмамыз да мүмкін олай дұрыс болмай қалатын шығар деген күдік болып тұр. Сондықтан бір ауыздан Болат мырзаның Арыстан бабына келісейік. Шақырамыз ба жүргізушіні? Иә. Жүргізуші мырза, бола ма? Иә. Сонымен не шештіңіздер? Ойыншылар тобы межелі орынды тапқан соң, бүгінгі жұмбақты шешу барысында қай қатысушының мықты, қайсысының осал болғанын дауыс беру арқылы анықтайды. Мықты ойыншы 20 ұпайға, яғни 20 мың теңгеге ие болады. Ал әлсіз ойыншы сол күннің аутсайдері атанғандықтан түсірілім базасына жаяу қайтады. Үздік ойыншы жинаған ұпайын келесі жұмбақтарды табу барысында көбейте алады. Алайда басқа күні ойын барысында осалдық танытса, жинаған ұпайын жоғалтып алуы мүмкін. Бір сөзбен айтқанда, жеңіс үшін плюс 20 мың, жеңіліс тапқан сәтте минус 20 мың. Түркістанға Қожа Ахмет Яссауидің ұстазы, бірінші ұстазына сәлем беріп, одан кейін барып Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне барған абзал деп ойлаймыз. Сондықтан біз бірінші Түркістанға бару үшін Арыстан баб арқылы өтіп баруды дұрыс деп ұйғардық. Енді сіздердің қайталап айтам, кез келген шешімдеріңізді қабылдаймыз. Дұрыс әлде бұрыс екенін айта алмаймын. Жолда өздеріңіз көре жатарсыздар. Жақсы, жол қанша? Ал уақытты созбай, ертерек барайық онда. Жүргізуші өзі кетеді, біз өзіміз кетеміз, сонда қалай? Жоқ. Бірге бармадық па? Кім?
қай ата-бабаң Старекспен жүріп еді, кеттік. Ата-баба ізімен, ата-баба ізімен. Жүреміз, жүреміз ба не? Теппер пешком. Арыстан бапқа қарай кетіп барадыр. Артынан жеті олай. Әй, мен бармайым жүктер. Ренжемендер, қыздар, бармайым мен. Қойындар, шеу мұ, жая жүреміз ба, мен бармайым. И так, мен үш күн ұйықтаған жоқ. Осында енді қойш, кеше қатысқан жоқсын. Бармайым мен. Кеше демалдың ғой. Жүр, мынау тұрған жер. Жоқ, серьезно. Жүктер, ренжемендерші, мен бармаймын. Мен осы жерде тұрамын, машина күтемін. Жоқ, Старикспен қайтамыз ғой бәріміз бірге. Алыс емес дейді ғой. Күтіп тұр ғой енді, арыстан бапта күтіп тұр ғой. Жоқ, бармаймын. Жоқ, бармаймын. Да, қойыңдаршы, серьезно. Өздерің бара беріңдерші. Мен бабам, мен бабамның ізі басқа деп тұр ғой ол бірімен. Жоқ, қайтарды алып кетейік. Жоқ, мен сендерге қолап жетемін, бірақ машинамен барамын. Болды, өзің білен, біз кеттік қой. Тапсырма, тапсырма, ребята, кеттік. Шаршап кеттім, жүре берем. Үш күн ұйықтаған жоқпын, ұйықтаған жоқпын. Пешком хоть двигаться ходить, ұйықтаған. Мен просто мынаққа тарихты, жанына тарихты білу үшін келдім, жаяу жүре беру үшін келген жоқпын. И так та мен өзім қаламда аптасына 4 рет футбол ойнаймын. Ойнаңдаршы. Брат, ассалаумалейкум. Менің есім Марсель. Із бағдарламасының қатысушымын. Брат, Арыстан бабқа дейін жеткізіп тастайсыз ба, пожалуйста. Просто бізде ақша, телефон бәрін алып қойды. Ой, от души рахмет. Бисмилла. Арыстан баб. Құрметті көрермендер, көріп отқандай, біз Арыстан баб кесенесінде келіп жеттік. Сен неменеңе ырзасың? Тапсырма бабалар ізімен делінген. Сен көлікпен келдің, так что саған бір... Жоқ, анау машина страшно ескі ғой. Бабаларский. Бабаларский. Мына арасындағы ең шустрый осы екен. Жанды ғой. Ана жақтан бері қарап жайы келіп оңай дейсің бе? Плотно болды ғой, неше. Бұлар кәдімгідей қинап қойды бізді. Жаяу жүргізіп. Мына қатысушыларымызды күтіп алайық. Ал қатысушылар, километраждарың айналып кеткен жоқ па? Айналып кеткенде бар ғой, су қайнап кетті кәдімгі. Су қайнады ма? Енді оңтүстіктің осындай күн аптап ыстығында сіздер жаяу жүргізгеніме айып етпейсіздер. Енді менің маған берілген тапсырма сондай. Ендеше тапсырманы естеріңізден шығармадыңыздар ғой, иә? Жұмбақ сөз естіп, бір қайталап жіберіңіздерші жұмбақ сөзді. Түркістанға бару үшін бабалар ізімен деген тапсырма болды. Біз Түркістан Қожа Ахмет Яссауи мавзолейіне бармай тұрып, бірінші оның ұстазы Арыстан баб кесенесіне келуді жөн көрдік. Бәрекелді, ендеше сақтықта қорлық жоқ, масканы тағып алайық. Кеттік, Арыстан баб кесенесін аралап қайтайық. Бірақ ана дайын машинамен не әкетпедіңіз деймін де? Марсель сияқты бәле қор болу керек екен ғой. Енді сіздер бабалар ізімен деген сөздің мағынасын толық түсінсін, келем дегенше бір ойлансын, бір шешімге келсін деген ой болды. Подсказканы жаяу жүріңіздер дедіңіздер. Мені принуждать еттіңдер, жаяу кеттік кеттік. Мен жоқ, машинамен де жаяу келгенде келетін деп қой деймін де, кондерінің астында. Менің кінәм жоқ. Адам көп екен, е? Көп келеді екен. Сонда мына аяқтағылардың бәрі қазір Түркістанға кете ма сонда? Мен ешқандай информация бере алмаймын. Меруертті кіргізбейтін еді. Тек қана менің жұмбақ сөздеріме мән беріп отырсаңыздар болды. Бұл жобаның шарты сіздер тек қана бір қинау, әлде я болмаса бір мен содан ләззат алмаймын. Әрбір ауданнан, әрбір өлкенің бір танысын, білсін, туризмді дамытайық деген ой, сол себепті барынша қызық қылғыңыз келген түріңіз ғой енді. Енді шама шарқым жеткенше. Жоқ, енді қызық қыл десеңіз қызықтырып береміз ғой, бірақ жаяу жүргізіп күннің астында өйтіп қинағанды қою керек қой. Кеше қазығұртқа бардық па? Бардық. Мен жаяу айттым мысалға. Оның алдында ұйықтамай Түркібасқа бардық. Ода демалмай келіп. Мен сіздерге бөгет болмайын. Әйтпесе мен кішкене жаным ашып подсказка беріп қою мықтимал, сол себепті әрбір тас, әрбір тал бұл жерде бір мағына береді. Бабалар ізімен, бабалар
Оң жағында, блин, ұмытып қалдым ана жақта. Маскамды шешемін мен. Өйткені бабаларымыз маска тақпаған. Өзімді баба сезінді. Бір көрінші ойлағам. Бабалары футболка деген ме ғой? Жоқ, бабалар негізі футболка шорты киген деп ойлаймын. Ачки де тақпаған ғой. Бірақ қана тарихи деректерді кимеген сияқты ғой, елестетеміз ғой мысалға. Ыстық күнде қалың киініп алып атпен жолып бара жатқан. Иә, иә. Енді былай қалайықшы, мына әрбір сөздерге мән берейік. Хикмет, Қожа Ахмет Яссауиді, ұл қызым досым жорықтас, ешбірі желеп жартпас, жартпас, ғымының желдей затыр. Қазір сұрақта кезесіп қалу мүмкін да, барынша еске сақтауға тырсайық. Енді келесісін, давай, Марсель, мәнерлеп тұрып оқысыншы. Е, Марсель. Давай, Марсель. Давай, давай. Сен как раз Астанадан келдің. Рахмет, қатты оқымаймын негізі, бірақ қазір. Қары, пақыр, жетімдерді қылышын шадман, алқа қылып әзіз жанынды еткін құрбан тағам, тапсан жанымен қылғын мейрам. Хақ Мұстафа кенесін естіп айттым міне. Қары, пақыр, жетімдерді әркім сұрар, разы болар әр пендеден барлар дегар. Не ол? Не ол? Бізді білмейміз, сіздер білмейміз. Барлар дегар деген, білмейміз енді оны? Барлар дегар, барлар дегар ғой? Оны қазір жүргізушіден сұрауымыз керек біз. Барлар дегар деген не ол? Барлар дегар. Ары қарай оқыл. Ал кет, ары қарай. Эй, бей хабар, сен бір себеп өзі асырар. Хақ Мұстафа кенесін естіп айттым міне дейді. Йо, не дегене. Керемет, керемет. Бабалардың айтып кеткен өсиетін бізге осылайша Марсель жеткізді. Молодец, Марсель. Сабақты беске оқыға дейсі қазақ тілін. Өте жақсы. Молодец. Әрбір, кейбір қазақтарды оқи алмайды. Енді, саған қалай оқу керек, нақышына келдіріп тұрып. Айдана, Павлодардың қызы, көрсінші. Шүбәсіз біліңдер бұл дүние, барша халықтан өтеді, илан бағын малыңа бір күн қолдан кетеді. Атана, қарындас, қайдап кетті пікір қыл, төрт аяқты ағаш ат бір күн саған жетеді. Бабалардың рухын сезініп тұрып, оқыған бірек болады. Бірақ негізі, ана, мен оқығаным кішкене қиынырақ, деп қоясың ба? Иә, шынымен де. Оған келсем, паруар дегар. Міні Арыстан баб кесенесі, міні мына жақ солға қарай жүреміз қаз. Барлар дегар. Қалай еді, қандай сөз еді? Парвар дегар. Парвар дегар, парвар дегар. Султан Бейбарыс. Парвар дегар, парвар дегар, парвар дегар, парвар дегар. Міні Абу Насыр Әл-Фараби, Султан Бейбарыс. Олы бабалар жерленген жерінің топырағы. Абу Насыр Әл-Фараби, Султан Бейбарыс. Міні. Абу Насыр Әл-Фараби Сирияда жатыр, топырағын алып келген ғой. Осы жер еу деймін осы. Иә, бабалардың ізімен. Біз өзі жақындап келе жатқан сияқтымыз, байқандыңдар ма? Жүргізушіге сұрамай қояр ғой сұрақты. Ата жауап бермей қалатын шығар. Өзі әрең жүр қиналып. Бабалардың ізімен жаяу келе жатырмыз. Мен дәрет алып шыққанмын ғой шы. Сендер келгенше. Бұл жерге міндетті түрде келетін адам дәрет алып шығу керек. Және шортымен келмеу керек деп ойлаймын, есіріп кетсін. Ол бәрі шаба киіп кетті. Сосын бұл жерде бір құдық бар. Енді халықтың наным сенім бойынша сен несібеңді ана құдыққа шелекті тастайсың. Сол кезде несібеңге байланысты су шығарады дейді да. Олды кешегі сияқты оны, оң жемес болсаң қысылып қаласың деген сияқты. Менің ойымша білмеймін мен. Сонда қазір барып тексеріп көрейік. Барлар дегар. Жарым ұрып кетті ғой. Деген сөз екен. Иә, мынау құдық. Иә, құдыққа. Көрейік те? Иә, бірінші қазір құдыққа барайық. Құдықтан. Ассалаумалейкум. Ассалаумалейкум, саламатсыздар ма? Ниеттеріңіз қабыл болсын. Ниеттеріңіз қабыл болсын. Поставьте ведро на место дейді. Ассалаумалейкум. Мен де байжик. Рахмет, Аллаға шүкір. Рахмет, рахмет. Біз мына бағдарламамен келген екен. Қанша метрлік құдық болсын ба? Шелек тастап көрсек бола ма? Қазір сол судан алып алайықшы. Мына құдық.
қазір ана шелек тақ. Қой салайын ба? Шелек тақ. Бірге түсіреміз ба? Қазір кезегіңіз келеді. Енді бір-бірден. Жоқ, арамыздан бір адам. Жасұлан. Иә, жәке, өзіңіз бір адам. Осы команданың жалпы несібесі қалай болады? Осы жобада біз қандай жетістікке жетеміз? Пустой шелек саламыз. Пустой шелек деп пустой шелек. Иә, арым ғой енді. Арым, иә? Иә. Что-то мен сезіп отырым, толып шығатын сияқты. Толтырмай шығар ма, жәке? Да талаба. Сәз, не, шыда, шыда, шыда. Шыда, шыда, шыда. Бүкілін төгіп алған қалай кетті. О. Уа, толды. Та-та-та-та, тома, тома, до конца тома. Шыда, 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 толып отыр, толып отыр. О, енді, толды. Болды, көрейік енді. Толды, ғой. Бізбен бір. Енді көрейік енді. Өз-өзіңіздің көрген жоқсыз, ішінде қанша су шығатынын? Жайлы, жайлы, не расплескай. Мхм. Бұл тұқылы ғой. О. Вот, не себебіміз әжеп тұр екен? Жартыдан көп. Иә. Демек, әлі демек, қазір енді осыдан ожаумен құйып ішіп, ниеттеріміз қалып болсын енді. Иә, бір-бір арманымызды айтайық, тілегімізді айтайық. Жалпы тек қана елімізге жақсылық тілеп, бір ожаудан ауыз тиік судан, иә? Да. Енді бұлай қалай, құрметті команда, сәл бері қарай келсеңіздер. Астамық кесенесі ішіне кірейік. Иә. Сосын бір құрам оқып, қолмен деп шығайық. Иә. Сосын жүргізушіні шақырып сұрайық. Иә, сұрайық. Су прям тұзды-тұзды. Таң, надо ғойдем, прям тұқтама, іштің ғой. Енді қашан келем соңғы ретін айқа, білмейім ғой. Құдағыласа, иә. Шыбалайық деген ғой, суды. Сол замандағы кірпіштер бұл, бұрынғы мына 14-ші ғасырда. Тайғазан ба? Мынау кішкентай тайғазан. Мына сол замандағы колонналар бұл, қандай мықты ағаштар әлі күнге дейін сақталған бекен бұл? Иә. Ойып, өрнек жасап кәдімі. Бұл деген сондай стиль. Сонау 1903 жылғы. Черкасов. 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 Мақаласынан бастап барып, назарын әліккен. Е, не деген? Қандай ойы өрнек көріп, е? Осылай істеген.
Сол кезде байқаңыздар ма, баяғыда ата-бабаларымыздың шеберліктерінде тасты ойып, ағашты ойып, неше түрлі ою өрнек істегенде сол заманда. Ауыстырған, а ескілерін ән жерге қойып қойған ғой. Бұрынғы заманнан қалған. Ассаламу алейкум, саламатсыз ба? Ниеттерің сау болсын, ассаламу алейкум. Енді өзіңіздің бір тарихи толғауыңыздан жіберсеңіз, жол кішігірім, жол қысқарсын бір жағынан, әңгіме болсын. Мына Арыстан баб кесенесін Әмір Темір қайтадан тұрғызған екен. Мына бұрында жаугершілік заманда Арыстан баб кесенесі құлап қалған, бұз жүрген ғой. Негізі Әмір Темірдің мына Арыстан баб кесенесін қайтадан тұрғызуының бір себебі, мына Қожа Ахмет Яссауиға кесене тұрғызған кезде кесене құлай берген ғой, дауыл болып. Мынау 1395-98 жылдары салынған Қожа Ахметтің кесенесі. Сонда дауылмен кесене құлай берген. Сосын бір ақсақалдар келіп айтқан ғой, сен Қожа Ахметке кесене тұрғызып жатсың, мына бірінші Арыстан баптың кесенесін қайтадан тұрғызбайсың ба деп. Сөйтіп сосын Әмір Темір мына Арыстан баб кесенесін қайтып тұрғызған. Себебі мына ұят қой енді, Арыстан баб Қожа Ахметтің ұстазы ғой. Сөйтіп қайтып Арыстан баб кесенесін Әмір Темір тұрғызады, кейін мына Қожа Ахмет Яссауидің кесенесі салынып бітеді. Қожа Ахмет Яссауи кесенесі Орталық Азиядағы ең үлкен, ең әдемі кесене. Мысалға, бүкіл Қазақстан ғана емес, Орталық Азия көлемінде. Сол осы Арыстан баб кесенесі деген осы. Бабалардың ізі деген осы десеңіз. Осы сөзімді қорытындылай келем, мысалға, мен өзіме ашқаным, жалғызғанам осы Арыстан баб емес. Арыстан баб кесенесінің қасында да басқа да, мысалға, үлкен мына білімді адамдар да жерлеген екен. Мына көріп тұрсыңдар, мына қаншама адамдардың бәйіттері бар екен осы жақта. Осы Өзбекәлі Жәнібековті де осы туған жерінде, осы отырда Арыстан бабтың қасынан жерлеген екен. Мұны бабалар ізімен деп осылайша енді рухани жаңғырып жатырмыз, өте мықты әсер алып жатырмыз. Енді қазір Арыстан бабқа кірдік, енді ары қарай Қожа Ахмет Яссауиға баруымыз керек. Қазір енді жүргізушімен жолығып қалай қарай жүретінімізді тағы бір сұрап алайық. Енді ойқайын жаяу жүргізіп қоймайын шығар енді. Жаяу жүр, үйреніп қалды несі? Өзбекәлі Жәнібековтің кесенесі емес пе екен? Ал қыздар, жігіттер, мынау Өзбекәлі Жәнібековтің жатқан бәйіті үлкен мына кесене қылып салған екен. Қазақ халқы үшін Өзбекәлі Жәнібеков үлкен жақсылық жасады. Мына Наурыз мейрамын бәрі біледі ғой. Наурыз мейрамын. Мына Наурыз мейрамын Қазақстанда ресми түрде қайтадан тойлатуға рұқсат алған адам осы Өзбекәлі Жәнібеков. Қазақ халқының мына
рухани жаңғыруына, қазақ халқының дәстүрін ұмытпауына үлкен үлес қосқан адам. Наурызды қайтып жаңғыртып берген. Наурызды со, Өзбек Жәнібеков Мәскеуден рұқсат сұрайды, наурызды қазақ халқы қайтып тойласын деген. Со, содан бері біздер тойлап келе жатырмыз. Өзбекәлі Жәнібековтің бұл жағына жалғыз жақсылық емес, жігіттер, қыздар. Өзбекәлі Жәнібеков талай жылдар Петербургта тұрған тайқазанымызды қайтарған адам. Ұлттық құндылықтарымызды. Иә, ұлттық құндылықтарымызды. Мына тәуелсіздік алғаннан кейін Өзбекәлі Жәнібеков айтады, мынаны тайқазанды қайтару керек. Тайқазан деген Түркістанға қайтарылсын деп, тайқазанды алдырту үшін Петербургтағы мына үлкен Эрмитаждың жарым бұзған екен. Сендер ойлап қараңдар. Жарын бұзған, сөйтіп жарын бұзып, тайқазанды алдыртқан екен. Ал ішіне кіріп, не өзім кіріп шығайын. Қатысушылар, рухани азықтандыңыздар деп ойлайын. Қандай эмоция алдыңыздар? Бұл жерден не ұқтыңыздар? Арыстан бапқа келіп, басымызды егеніміз, мысалға, сосын мен өзіме алған өте әсерлі, мен Өзбекәлі Жәнібековтің бәйтін көрдім, кесенесін көрдім. Мына Өзбекәлі Жәнібеков, ол деген Қазақстанға тайқазанды алып келген адам, тәуелсіздік алғаннан кейін. Мына тайқазан ол Петербургте болған екен, Эрмитажда. Сол кісі сол дәлелдеп Қазақтың тайқазанын Түркістанға алып келген адам. Өзінің септігін тигізді. Сосын Өзбекәлі Жәнібековтің мысалға жалғыз жақсылығы қазақ халқы үшін ол емес. Мына Наурыз мейрамы бар ғой, біз тойлап жүрген жылда. Соны Мәскеуден рұқсат алып, қазақ халқы мына Наурызды тойласын деп дәлелдеген және содан сол жылдан бері біздер Наурыз мейрамын тойлап келе жатырмыз. Ол Өзбекәлі Жәнібеков. Біз бағдарламасынан жалпы сіз керемет бір танымдық, сондай эмоциялық кәдімгі прям слов нет по парайын деп тұрсыз ғой. Керемет, қуаныштымын. Сіз ше, Марсель Мырза? Мен, ну, как всегда, жаңа ақпарат алдым. Екіншіден, мен негізі бұл жердің ата-бабаларына бәріне қарап, негізгі өмірге көзім ашылып жатыр. Көз қарасыңыз өзгерді, yeah, керемет. Өткені бір күні... Мақы ешек айтпай қойды. Бағана, анау кіреберіс жерде Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың өсиет сөздері жазылған өлеңмен менің соны Марсель оқып берді мәнерлеп. Қары, пақыр, жетімдерді қылышын шадман, алқа қылып әзіз жанынды еткін құрбан тағам, тапсан жанымен қылғын мейрам. Хақ Мұстафа кенесін етіп, естіп айттым міне. Қары, пақыр, жетімдерді әркім сұрар, разы болар әр пендеден паруардыгар. Эй, бейхабар, сен бір себеп өзі асырар. Хақ Мұстафа кенесін естіп айттым міне. Жоқ, мен дұрыс оқымадым, бірақ сізден бір сұрақ қойғымыз келді. Дұрыс оқыдың, бірақ ана мағынасын білгісі келді. Бізден сұрап, біз айттық, біз білмейміз, жүргізу үшін білетін шығар, сұрақ көрейік деді. Ал, қазір мен сізден бұл сұрақтарыңызға жауап берем. Сіз ше? Мен негізі осында келуді өте армандадым. Негізі рухани байып, осылай керемет әсер алып жатырмын. Мен бірінші рет сіздерден алғыс алдым. Осы бағдарламаға дейбір сіздерге әйтеуір жеп көрінішті болып көріп жүргеніме мен енді бірінші рет осындай рахмет алып отырмын. Ал ендеше біз сіздерге тапсырмадан алып тұрмаңыздар. Бабалар ізімен Түркістанға жету. Көлікпен ба? Бабалар ізімен. Енді келесі точкамыз Қожа Ахмет Яссауи кесенесі. Иә, yeah, Түркістан, Түркістанда орналасқан Қожа Ахмет Яссауи кесенесі. Бабалар ізімен жету деп бағана өшіргенде айттық. Тағы да пешком барады. Тағы пешком болып тұр ғой бұл. Бұл жолы машинамен барайық. Бұл жолы, иә, Марсель
машина ұстаудан сіз уже опытныйсыз. Сіз келісесіз. Одан кейін бәріміз соған мінеміз де барамыз. Кеттік онда. Менің бабаларым іздер, ұнап жатыр сіздерге. Міне көлік тауып бердім сендерге деп қоясың. Рахмет. Мен жаяу жүрем. Бабаның ізімен.